C-2020 Шпебр Нишимура кометасын 11 тамызда Жапон әуесқойы Хидео Нишимура егіздер шоқ жұлдызынан ашты. 26 тамызда комета шаянға еніп, жарықтығы 9,2 жұлдыздық шамаға дүрбімен көрінетін деңгейге жетті. 5-ші қыркүйекте комета Арстан шоқ жұлдызына енгенде жалтырауы 5-5-ке дейін артты. Демек құйрықты жұлдызды қараңғы жерден жай көзбен де көруге болады. Әрине ол дүрбімен әлдеқайда жақсы бақыланады. Кометаны күн шығардан 2 сағат бұрын шығыс көкжиек үстінен іздеңіз. Оның нақты орнын білу үшін Starwalk, Stellarium сияқты қосымшалардан Нишимура деп іздеген жөн. Кометаның құйрығының ұзындығы әзірше 0,8 градус деп бағаланып отыр. Кометаның оң жағында ерекше жарқыраған шолпан бірден көзге түседі. 9-ші қыркүйекте 4,5 жұлдыздық шамадағы Нишимура Арстанның Атхафера жұлдызынан 0,5 градусты өтеді. C-2023 Пебр 12-ші қыркүйекте жерге барынша жақындай. Жарықтығы 3,7-ге жететін ол елең алаңда Зосма жұлдызының қасынан табылады. Бірақ күнге тым жақын комета бірнеше минут қана бақылануы мүмкін. Нишимура кометасы 17-ші қыркүйектегі перигелинде күннен 33 миллион километрде өтеді. Комета күн қызуынан ыдырап кетпесе, жарқырауы 2,9-ға дейін артпақ, бірақ оны бақылау мүмкін болмайды.